Многодетный Казахстан қоғамдық бірлестігі 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай көп балалы отбасыларға арнап қайырымдылық іс-шара өткізді. Жиынға әріптестеріміз де барып қайтты. Әсел Исқақова үй шаруасымен айналысатын 4 баланың анасы. Многодетный Қазақстан қоғамдық бірлестігі келіншекке 5 жыл көлемінде киім-кешек, азық-түлікпен қамтамасыз етуге көмектеседі. Ұйым басшылығына алғысы шексіз екенін айтады. Галина Васильевна бізге үлкен көмек көрсетеді. Осындай жиындар өткізеді. Жаңа жыл осындай мереке балаларымызға істейді. Киім-кешек, аяқ киім біздің балаларымызға жинап береді. Азық-түлікпен көмектеседі. Енді мен айтқым келеді, Галина Васильевна, үлкен рахмет. Многодетный Қазақстан қоғамдық бірлестігі 17 жыл бұрын құрылған. Бұған дейін «Эра милосердия» деп аталған. Ұйым ашылғаннан бері 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күні қарсаңында қайырымдылық іс-шарасын өткізіп тұрады. Бүгінде қаламыз бойынша 9 қоғамдық жерлерде киім-кешектер салу үшін ұйымның жәшіктері орналасқан. У нас много, у нас 70 многодетных семей. Бүгінде бізде 70 көп балалы отбасы бар. Отбасылар әр жексенбі сайын осы жерде жиналып, керек жарақтарын алады. Кейде азық-түліктерді береміз. Бізде киімдер өте көп. Кей отбасылар кейде газельмен де әкетеді. Мысалы, өткен демалыс күнінде 18-ші баласын күтіп отырған Култышевтар отбасы киім-кешектер алып кетті. Жауын-шашынға қарамастан мерекелік шарада балалардың көңіл-күйлері көтеріңкі болды. Олар үшін арнайы аниматорлар келіп, түрлі ойындар ойнатты. Сонымен қатар тәтті шай ұйымдастырылды. Айгерім Құсайынова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.